Ал Жезқазған алдағы 3 жылғы даму жоспары аясында көлік жолдарына 8 миллиард теңге бөлінбек. Биылғы жылы мұнда жалпы сомасы 2,4 миллиард теңгеге жұмыстар жүргізіледі. Сондай-ақ Мысты қаланың денсаулық сақтау саласы да 10 өзгерістер күтілуде. Атап айтқанда, биылғы жылдан бастап мұндағы емханалар мен ауруханалар қажетті жабдықтармен 75%-ға дейін қамтылмақ. Жезқазған өңіріне арнайы жұмыс сапарымен барған аймақ басшысы Ерлан Қошанов өндірістік шаһардың тыныс-тіршілігімен танысып, бірқатар маңызды нысандарды аралап қайтты. Сапарын республикалық маңызы бар жол мен қалайшылық таш жолдардың құрылысымен танысқан аймақ башысы тағы да сапа мәселесін бірінші орынға қою керектігін ескертті. Қазір Жезқазған қаласы бойынша бағдарламалық жоспарға жолдарды орташа жөндеуден өткізу, темір жол саласын авиа балансыз дамыту, жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету енеді. Сондай қарағанда Жезқазған бағытындағы республикалық маңызы бар жолдың жалпы сомасы 1,6 миллиард теңгеге 156 шақырымы жөндеуден өткізілуде. Қазір Қарағанды облысы бойынша маңызды жол бөліктерін жөндеу мойын алған мердігер компания Жезқазған қаласында да 6 жол учаскелерінің тендерін ұтып алған екен. Бірақ Қазтранс энергия деп аталатын бұл мердігер ұйымның жұмысына облыс әкімі өзінің наразылығын білдірді. Потом я знаю уже сколько километров переделали. 6 тысяч квадратных метров уже переделывали. Заставьте все переделывать. Это переделка. Я отвечаю. Хорошо. Сапар барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов шаруашылық ауызсу тазартқыш мекемелерінде болып, қалаға берілетін судың сапасын тексеріп қайтты. Су тазартқыш ғимараттар Жезқазған қаласында екі кезеңмен салынған. Бірінші кезекті 1967 жылы қолданысқа берген, екіншісі 1987 жылы себебі қала тұрғындарының саны өсіп, жаңа өндіріс ошақтары салынып, пайдаланылатын ауызсу мөлшері де ұлғайған. Жезқазған қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы апта сайын шаруашылық ауызсу сапасының сараптамасын жүргізіп отырады. Қазір жалпы құны 1,5 миллиард теңгені құрайтын тазартқыш мекемелерді қайта қалпына келтіру және жаңғыртуға арналған жобалық сметалық құжаттар әзірленген. Осы ретте аймақтың алдағы 3 жылға арналған даму жоспарында су құбырларын жаңғырту мәселесі де қарастырылған. В тот момент, когда именно паводок, у нас вода несколько мутнее. Но в любом случае она в рамках... Да. После нас она все время идет в рамках требований санитарных норм. Вот сейчас у нас, например, вода на втором подъеме, то есть подача в город 0,3 миллиграмм на литр, это гораздо чище, чем в Караганде. Вот сейчас... Биылғы жылдың өзінде Жезқазғанда 250 орынға арналған облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп интернат ашылмақ. Аталмыш білім ордасы әзірге қаладағы бір мектептің ішінде орналасады. Ал 2018 жылы ол үшін жаңа ғимарат салу жоспарда тұр. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жобамен және құрылыс жұмыстарын жүргізілетін орынмен танысып қайтты. Мектептің құрылысына 3,5 гектар жер қажет. Алайда қазіргі таңда осындай үлкен аумақта тек жобада белгіленген жерде ғана болып тұр. Ғимарат 900 оқушыға шақталған, құрылыс жұмыстары 2019 жылы аяқталады деп күтілуде. Хорошего, подходящего, большого именно для территории Дышкова подходящего нет. И поэтому вот остановились на этом участке. Здесь планируем построить на 900 мест. Школа будет у нас трехэтажная. На территории школы предусмотрено и футбольное поле, и баскетбольное, и волейбольное поле. Место для вот игровых занятий. Денсаулық сақтау саласында да оң өзгерістер орын алатын бұл қаладағы санитарлық автопарк 100%-ға жаңартылады. Аурухана қалашығы қайта қалпына келтіріп, Жезқазған қалалық емхананың бас корпусы күрделі жөндеуден өткізіледі. Мемлекеттік жеке меншік серіктестік шеңберінде орталық аурухананың ғимаратында балалар нейро оңарту орталығы ашылады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында Жезқазған жылу электр орталығы жаңа турбогенераторын іске қосу, жылу жүйелерін жаңғырту және қайта қалыпқа келтіру жұмыстары да жүргізіледі. Ал қаладағы тұрғын үйлер қосылатын 36,4 шақырым коммуникациялар салынып, 44,7 мың шаршы метр үй салынады деп күтілуде. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.